Қала әкімі Бақытжан Баяхметов Зеленстрой мекемесінің жұмысымен танысты. Шаһар басшысы қаланы тазалау және көгалдандыру жұмыстарын ширатуды тапсырды. Семейде елбасы қамқорлық қорының бастамасымен мерзімінен бұрын туылған және дамуында ерекшеліктері бар балаларға арналған оңалту орталығы ашылмақ. Қаламызда шахматтан облыстық чемпионат аяқталды. Жарыстың қорытындысы бойынша жеңімпаздар республикалық чемпионатта облысымыздың намысын қорғайды. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың кешкі жаңалықтарынан көріңіздер. We'll be right back.